30 наурызға арналған күнделікті жұлдыз жорамал. Күнделікті жұлдыз жорамалыңызды бірінші болып естіп отыру үшін каналға тіркеліп, қоңырау белгісін баса кетіңіз. Сол кезде сіз бірінші болып еститін боласыз. Лайк басып, комментарий қалдырсаңыз қуанып қаламыз. Тоқты, сіз ешқайда асықпайсыз, бірақ жоспарлағанның бәрін орындауға уақытыңыз болады. Дөңгелекті қайта ойлап табудың қажеті жоқ, бұрыннан дәлелденген әдістер тиімді болады. Сізге бәрін жалғыз жасаудың қажеті жоқ, өйткені ескі және жаңа таныстар сізге көмектесуге қуанышты болады. Мүдделері, көзқарастары мен мақсаттары сіздікіне ұқсас адамдармен ортақ тіл табу оңай болады. Кейбір тоқтылар олар туралы ештеңе білмейтін адамға жанашырлық танытады. Белгінің ең жас өкілдері бастарын жоғалтуы мүмкін, ал кейбір үлкенірек және тәжірибелі адамдар эмоциялармен басқарылуы мүмкін. Торпақ ерекше идеялар пайда болады, оларды іске асыру мүмкіндігі бірден пайда болады. Рас, бастапқыда сіз көмек таба алмайсыз, өйткені сіздің жоспарларыңызды бәрі бірдей бағалай алмайды. Ренжімеңіз. Жақында сіздің табысқа жақын екеніңіз белгілі болады, содан кейін айналаңыздағылар қолдау көрсете бастайды. Үйде әдеттегіден көп уайым болуы мүмкін. Кейбір торпақтар күнделікті күтпеген мәселелерді шешу үшін жоспарланған кездесулер мен сапарларды кейінге қалдырады. Бірақ сіз оны тез жеңесіз және демалуға жеткілікті уақыт болуы мүмкін. Егіздер, таңертең кішігірім келіспеушіліктердің алдын алу екіталай. Кейбір егіздер бұл уақытта тіпті ең жақын адамдармен тіл табысу қиынға соғады. Бірақ күрделі қақтығыстар туындамайды. Сонымен қатар көп ұзамай оң үрдістердің әсері күшейеді және келіссөздер жүргізу және ымыраға келу оңайырақ болады. Түстен кейін сізде жаңа істер мен уайымдар болады. Барлығын бірден шешуге тырыспаңыз. Тұрақты әрекет ету жақсы, осылайша сіз тітіркендіргіш қателіктер жасамайсыз, ештеңені ұмытпайсыз, немесе шатастырмайсыз. Шаян, таң жақсы жаңалық әкеледі. Жақында кейбір қиын тапсырмаларды орындау арқылы мен қағып алған шаяндар қалай әрекет ету керектігін түсінеді және жақын арада мақсатына жетеді. Бұрын жоспарланған сапарлар да, соңғы сәтте шешім қабылдағандар да жақсы өтеді. Басқалармен тіл табысу оңай болады. Кейбір қатерлі ісіктер бұрын мүлдем түсінбейтін адамдармен ортақ тіл таба алады. Кеш достарға бару, немесе оларды шақыру, немесе үй кешін ұйымдастыру үшін қолайлы. Арыстан, егер сізде осы күнге маңызды нәрсе жоспарланса, мүмкіндігінше ертерек әрекет ете бастаңыз. Таң көп нәрсеге қолайлы, әрі таныс, әрі мүлдем жаңа. Жұлдыздар әсіресе өз бетінше әрекет етуге дағдыланған, тек өз күшіне сүйеніп, ешкімнен ешқандай кеңес күтпейтін арыстандарға қолдау көрсетеді. Кешке біраз қиын жұмыстардың төтеп беруіне сізді ғана емес, жақындарыңызды да алаңдатқан мәселелерді шеше аласыз. Отбасындағы жағымды оқиғалар мен бәріне ұнайтын жаңалықтар болуы мүмкін. Бикеш, күрделі және маңызды мәселелерді кейінге қалдырған дұрыс, олар үшін күн қолайлы емес. Сондай күрделі қаржылық мәселелерді шешудің қажеті жоқ, өйткені сіз бір нәрсені ұмытып кету қаупі бар және кейінірек маңызды рөл атқаратын факторларды ескермеу қаупі бар. Сонымен қатар айналаңыздағы адамдар сізді әдеттегіден гөрі көбірек алаңдатады, бұл зейін қоюды қиындатады. Көптеген бикештер айналасын өзгерткісі келеді, жағымды сапарға барады және мұндай мүмкіндік сөзсіз пайда болады. Күннің екінші жартысы ескі таныстармен араласу үшін әсіресе қолайлы болады. Таразы, жоспарлағаныңыздан көп нәрсені істеуге уақытыңыз болады және бірден бірнеше нәрсеге асықпауға немесе айналысуға тура келмейді. Көптеген таразылар кез келген мәселені шешуге шығармашылық көзқараспен қарау мүмкіндігінен пайда көреді. Айналаңыздағылар бұл белгінің өкілдері неге басқаша емес, осылай әрекет ететінін бірден түсінбейді, бірақ көп ұзамай олар сіздің мақсатыңызға оңай және қысқа жол тапқаныңызды мойындайды. Сізге ұнайтын адамдармен кездесуге қолайлы күн. Жақсы әсер қалдыру оңай болады, тек өзіңіз болыңыз. Достық пен романтикалық қарым-қатынастардың басталуы мүмкін. Саршаян, жалықтыратын уақыт болмайды. Бірнеше тапсырма бірден назар аударуды талап етеді. Сізден басқа ешкім шеше алмайтын мәселелер туындауы мүмкін. Кейде асығу керек болса да, сіз ештеңені жоғалтпайсыз, ұсақ түйекке мұқият боласыз, тіпті болмашы қателіктер жібермейсіз. Күннің екінші жартысы қызықты әңгімелер уақыты.
Сіз міндетті түрде жаңа нәрсені үйренесіз. Дегенмен осы кезеңде алынған кез келген ақпаратты мұқият тексеру керек, біреу сізді адастыруға тырысады деген қауіп бар. Кешке жас саршаяндарды жағымды тосынсыйлар күтеді. Мерген күннің басында көп нәрсе жақсы болады. Жұлдыздардың қолдауының арқасында сіз жақында өте қиын болып көрінген мәселелерді тез жеңесіз. Мергендер ойын-сауық шараларына барғанда немесе экскурсияға барғанда жақсы уақыт өткізеді. Бұл уақыт оқуға да қолайлы, сіз тез арада көп нәрсені аласыз. Күннің екінші жартысы ескі достармен кездесуге қолайлы. Олар сізге қызықты бірдеңе айтып шабыттандырып қуантатын шығар. Ал осы уақытта сіз өзіңізге ұзақ уақыт бойы ұнаған адаммен қарым-қатынас жасауда бастамашы бола аласыз. Тәуешкі күн өте қызу болады. Көптеген тәуешкілер бұрын жасалған жоспарлардан бас тартып, мүлдем жаңа нәрсеге кірісу керек. Белгінің мұндай өкілдері мұны қуанышпен жасайды деп айту мүмкін емес. Дегенмен олар кез келген міндеттерді шешуге жауапкершілікпен және байыппен қарайды, сондықтан олар тамаша нәтижелерге қол жеткізеді. Ақшаға қатысты барлық нәрседе ерекше сақ болуға тырысыңыз, қате шешім қабылдау қаупі бар. Бірақ махаббатта сіз бақытты бола аласыз. Бұл тіпті оған сенбейтін тәуешкілерге де қатысты. Су құйғыш сәтті күн, сіз көп нәрсені жақсы жасайсыз. Маңызды мәселені шешу, сізді және жақындарыңызды мазалап жүрген мәселені шешу үшін жұлдыздардың қолдауын пайдаланған жөн. Интуиция сізге қалай әрекет ету керектігін айтады. Сырттан келген кеңестің пайдалы болуы екі талай, тіпті айналаңыздағылар оны жақсы ниетпен берсе де. Жақын адамдармен саяхатқа шыққан су құйғыштар жақсы уақыт өткізеді. Жолда сізді қызықты ойлар тудыратын жағымды тосынсыйлар, таңға жайып сәйкестіктер болуы мүмкін. Балықтар, кейбір нәрселер сіз ойлағандай болмауы мүмкін, бірақ бұл сіздің көңіл күйіңізді бұзбайды. Керісінше, сіз жаңа мүмкіндіктерді көресіз және көптен бері назар аударуды қажет ететін мәселелерді тез шешудің жолын табасыз. Кейбір балықтар ескі таныстарынан күтпеген ұсыныстар алады, бірден келісіммен жауап береді және өкінбейді. Кез келген күрделі мәселелер түстен кейін талқылануы керек, дәл осы уақытта басқалармен тіл табысу оңай болады. Әдетте байланыс орнатуға құлықсыз адамдармен де келісімге келе аласыз.